Сәлеметсіздер ме қыздар, бүгін тоқитынымыз кивидің бір тілімі. Шашуға тоқысаңыздар болады, ине түйруге де болады. Ал енді жібімді айта кетсек, менде 400 иранский жіп, 100 грамның ішінде 350 метрлік. Ине ілмекке келетін болсақ, 4-тік бестікпен тоқылады деп тұр, мен 3-тікті пайдаланатын боламын ілмектен. Және бізге керек қайшы керек. Және қара жіппен инеге өткізілген қара жіп керек. Бұл әрине бізге соңынан тоқылатын, тігілетін. Ал енді жұмысымызды бастайық. Бірінші ақтан бастаймыз. Қазір мынандай қылып тоқимыз. Ақ, жасыл, қою жасыл және қоңыр түстен. Егер мынандай түстеріңіз болса, мынандай қылып тоқысаңыз да болады. Тым өзгеріс жоқ, тек жіпті ауыстырып отырасыздар. Birinci ақтан бастаймыз. Ақтан ғажайып шеңберден бастаймыз. Егер тоқ білмейтін қыздар болып жатсаңдар, менің каналымда 5 сабақтан тұратын алғашқы үйрену сабақтары бар. Соны соған қарап тоқып үйренсеңдер болады. Ғажайып шеңбер жасау үшін 2 саусаққа жібімізді ораймыз, крестик қыламыз. Бергі жіптен ілмегімізді өткізіп, арғы жіпті тартып аламыз. Жайлап екі саусақтан шығарамыз. Мына екі жіптің үстіне тоқитын боламыз. Іліп алған торымызға бір тор тоқимыз. Енді әрі қарай 6 тор тоқимыз. Үстемесіз бағаны 6 тор, яғни ол үшін шеңбердің ішіне ілмегімізді кіргізіп, жіп тартып алып, екі жұмысшы торынан жұмысшы жібін өткіземіз. Міне, бізде бірінші тор тоқылды. Дәл осылай 6 тор тоқимыз. 2 3 4 5 Егер жібіңіз үстіне сыймай жатса, жібіңізді тартсаңыз болады. Бір, екі, үш, төрт, бес торт оқыдым, тағы бір торт оқимын. Алты. Енді қысқа жібімізді тартып, шеңберімізді жинаймыз. Бұл бізге ғажайып шеңбер дейді. Егер түсінбей жатсаңыз, менің каналымда ғажайып шеңбер деген бөлік түсірілген видео бар, соны қарасаңыз болады. Енді алғашқы торға біріктіреміз. Яғни бірінші тордан ілмегімізді өткіземіз. Сәл қиындау болуы мүмкін, өйткені бастапқы тор. Содан ілмегімізді өткізіп, екеуіне біріктіру торымен біріктіреміз. Яғни екі торымыздан жұмысшы жібін өткіземіз. Неге? Алты тор. Бірінші қатар аяқталды. Екінші қатар. Әрбір торға 2 тор тоқимыз. Үстемесі бағаналы тордан тоқылады. Бәрі де бірінші биіктік үшін бір тор көтереміз. Әрі қарай. Әрбір торға 2 үстемесіз бағаналы тор тоқимыз. Міне, бірінші торымыз тоқылды. Екіншісіне. Бір. Дәл осы торымызға тағы тоқимыз. Екі. Келесісіне де. Дәл осылай 6 торға тоқимыз. Яғни барлығы бізде 12 тор болып шығу керек. Келесі торға. Санап шығайық, неше торға тоққанымызды. Бір. Қазір. Бір, екі, үш, төрт, бес торға тоқпыз. Енді соңғы торға тоқымыз. Бізде 6-шы тор.
Yani biriktirip bağanımen biriktiremiz. Yani aldıngı biriktir için köterken birinci turdan. Көрінбей жатыр. Мен де сіздер құсап камераның сыртынан қарап тұрмын. Міне, біріктіру бағанымен біріктіреміз. Міне, осымен бізде екінші қатар аяқталды. Сәл жіпті ұзынырақ қылып қиып аламыз. Сөгіліп кетпеу үшін. Және ілмегімізбен жіпті тартамыз. Бізде қақ ортасы осымен аяқталды. Тағы бір тордан өткізіп. Және ары-қарай тағы тартып аламыз. Бұл бізде сөгіліп кетпеу үшін. Мынаны қиып алып тастасаңыз, ол сәл қысқартып, қимай дымдасымай арттан ішіне қарай бүккен кезде ішіне қарай кетіп қалады. Мен қимаймын. Так, келесі қайтадан торымыз үстіне біріктіреміз. Келесі жібімізді өткіземіз. Ашық жасыл түсті. Өткізіп алып, екі рет байлаймыз. Осы байлаған торымызға ілмегімізді өткіземіз, оң жағына тоқиямыз, мына жіптер шығып тұрған жағы, артқы жағы бізде. Осы торымыздан өткіземіз, байлаған тордан жасыл жіпті ілмегі арқылы тартып аламыз. Биіктік үшін бір тор көтереміз. Біз жаңа әрбір торға екеуден тоқыдық. Енді бірінші торға біреу, екінші торға екеуін тоқимыз. Сол үшін санап отыру арқылы тоқысақ болады. Бір, екінші торға екеу. Екі. Яғни екіншісін тағы тоқимыз. Осылай арқылы біз шеңберіміз үлкейе береді. Қайтадан бір, екі. Бір, екі. Осылай аяғына дейін тоқимыз. Шеңберіміз аяқталғанша. Міне, аяқталғанша тоқыдым. Бастапқы биіктік үшін көтерген тормен біріктіру бағанымен біріктіреміз. Әрі қарай биіктік үшін бір тор көтереміз. Енді бірінші торға біреу, екінші торға екеу, үшінші торға бірінші торға біреу, екінші торға біреу, үшінші торға екеуін тоқимыз. Солай жайлап шеңберіміз үлкейе береді. Бірінші торға біреу, екінші торға біреу, үшінші торға екеу. Яғни бір, екі, үш деп санау арқылы тоқитын боламыз. Бір, екі, үш. Яғни үшке бір тордың ішіне екеуін тоқимыз. Тағы да бір, екі, үш. Үшке екеуін тоқимыз. Дәл осылай шеңберіміз аяқталғанша тоқимыз. Міне, шеңбер аяқталғанша тоқыдым. Алдыңғы биіктік үшін көтерген бірінші тормен бекіту бағанасымен біріктіремін. Бекітемін. Ары қарай қайтадан биіктік үшін бір тор көтереміз. Енді төрт. Яғни бірінші торға бір, екінші торға бір, үшінші торға бір. Төрт дегенімізге екеуін тоқимыз. Солай қайталанып отырады. Бірінші. Бір. Екі. Үшінші торға да. Үшінші торға да. Біреу. Енді төртінші торға екеуін тоқимыз. Бір. Екі. Тағы да көрсетейін. Бір, екі, үш,
4. Yani 4'ке 2'ні тоқимыз. Дәл осылай айналдырып шығамыз. 2 біріктіру бағанмен біріктіреміз. Алдыңғы бекіту үшін көтерген тормен. Әрі қарай. Қайтадан бекіту үшін бір тор көтереміз. Енді 5-ші торда 2'ні тоқитын боламыз. Яғни 4 торға әр қайсына бір-бірден тоқимыз. 1 2-ші торға 1 3-ші торға 1 4-ші торға 1 5-ші торға 2 Осы торымызға 2 Тағы бір қайталайық. 1 2-ші торға 1 3-ші торға 1 4-ші торға 1 5-ші торға 2 1 Дәл осы торымызға 2 Яғни әрбір 5-ші торда 2 тор тоқылатын болады. Осылай айналдырып шеңбер біткенше тоқимыз. Неге? Осы қатарды аяқтадық. Алдыңғы бекіту үшін көтерген 1-ші тормен біріктіру бағанымен біріктіреміз. Әрі қарай қайтадан бекіту үшін 1 тор. Енді 6 дегенде 6-ші торға 2-ні тоқитын боламыз. Яғни оған дейінгі торларға әр қайсына біреуден тоқимыз. 1 2 3 4 5 Яғни 5 6-шына 6 6-ға 2 тоқимыз. Начату мутнеу сәл көрінбей тұр екен. Тағы бір. Міне, 6-шы торға 2 тоқылды. Қайтадан. 1 2 3 4 5 6 6'a 2 Дәл осылай аяғына дейін тоқып шығамыз. Неге осы қатарды аяқтап қалдым? Бекіту үшін көтерген 1-ші торға біріктіру бағанымен біріктіреміз. Қайшымен қиямыз. Сәл әрірек ілмегімізбен жіп тартып аламыз. Жіпті арғы бетіне жасырамыз. Ол үшін тағы 1-2 қатар 1-2 тордан өткізуіміз керек мықты болу үшін. Кезекпен кезек өткізсеңіз болады. Әрі қарай қою жасылдан бір қатар тоқимыз. Жаңа 6 болса, қою жасылмен 7-ші торда 2-ні тоқитын боламыз. 1-ші бір торға байлап аламыз. 2 рет сөгіліп кетпеу үшін. Осы тордан ілмегімізді өткізіп, жіп тартып аламыз. Әрі қарай бекіту үшін бір тор көтереміз. Енді 7-ші торға 2-ні тоқитын боламыз. 1 2 3 4 5 6 7 Яғни осы 7-ге тағы бір тор тоқимыз. 7-ші торымызға мінеке. Тағы бір айтып өтейік. 1 2 3 4 5 6 7 Яғни осы 7-ші торға тағы біреуін тоқимыз. Дәл осылай торымыз аяқталғанша тоқимыз. Неге осы қатарды аяқтап қалдым? Бекіту үшін көтерген 1-ші тордан өткізіп бекітеміз. Яғни біріктіреміз. Жібімізді қиып аламыз. Тек қою жасылдан бізде тек бір қатар тоқылатын. Жіпті тартып аламыз ілмек арқылы. Оны да
Her toruttan ötküzüp sel bekitip alamız desek bolat. Bırak jıptı arğıray ötküzüp tastanız. Endi qoñır jıptı. Dəl jañağıday bir tordan jasıl qoñır jımızı ötküzemiz. Baylap alamız iki ret. So baylağan tordan ilmegimizi ötküzüp jıptı tartıp alamız. Büyüklük için bir tor köteremiz. Jaña 7 bolsa, endi 8'de. Yani 8-ci torda 2-ün toqıtın bolamız. Qalğan 7-ünde her qaysında üstemesiz bağanalı tortın 1-ün toqıymız. 2 3 4 5 6 7 8. Yani 8'ге 2-ün тоқыймыз. Тағы бір қайталайық. 1 2 3 4 5 6 7 8. Yani 8'ге 8-ші торымызға 2-ні тоқимыз. Дәл осылай аяғына дейін тоқитын боламыз. Міне, бұғаттарды аяқтап қалдық. Бекітік үшін көтерген 1-ші торымызбен бекіту торымен бекітеміз. Әрі қарай ортадан бөлеміз. Бізде мына тордың үсті өрім ұқсап тұр. Соның арғы торынан, яғни мынаның арғы торы бір талынан арғының бергісінен өрімнің үстемесіз бағаналы тоқимыз. Қайтадан көрсетейін. Бергі өрімнің арғысынан аламыз, арғы өрімнің бергі жағынан аламыз. Яғни үстемесіз бағаналы тор тоқимыз. Дәл осылай біз тіліміздің, кивейдің тілі бір тілімінің шетін жабамыз. Түгел жауып тастамаймыз. Қазір ішіне мақта болсын, синтифон болсын, мата қалдықтары болсын. Толтырамыз ішін. Азғандай орын қалдырып, бірақ жіпті қиып тастап жүрмеңіз, өйткені арғая жалғастырып, ішін толтырып болғасын. Жабамыз ашық тұрған жерді. Түшінбей жатсаңыз, комментарияға жазып сұрасаңыздар болады. Егер мен тоқып жатқандар ұнаса, мені каналыма жазылыңыздар, қоңырау шалып бассаңыздар, келесі салған видеом сізге барып тұрады. Яғни сообщение қысып, YouTube-қа кіргеніңізде келіп тұрады сообщение қысып. Әлі шашуға тоқитын зат, салатын заттарым көп. Сәл кішкене соңғы кездері қолым теңкіреме қалып жүр. Мінекей өшірге дейін тоқыдым. Енді осының ішіне қазір мен синтифон толтыратын болам. Мінекей қазір жібін сәл ұзынырақ қылып алып қояйық. Ілмегіміз кедергі болмау үшін. Бұдан да сәл кішілеу қылсаңыз болады. Ең басында синтифон толтырып нығыздап алсаңыз. Егер бұдан үлкен қылсаңыз, әрі қарай тоқи берсеңіз болады. Әр торда жаңағыдай
Şana 8 bolsa indi kelesi 9-ci torda 2-ün toqıysız. Osılarda jip austurğanday qılıp, mınanday qılıp tüsti qılıp toqıtın bolsañız, aşıq tüsten köprek. Onda jağanday qılıp, ər jipti bölüp kelesi jipti jalqap otırasızdar. Onun qıyındığı joq. Toltartıp nağızdayıq. Sonra ары қарай қайтадан ілмегімізді жұмысшы торына өткізіп, ары қарай тоқимыз. Торымызға ілмегімізді өткіземіз. Бергі жағы, мынаның арқасы. Осылай үстемесіз бағаналы тор тоқимыз. Аяғына дейін тоқимыз және үстіне ілгіш есебінде, ұстағыш есебінде бау тоқитын боламыз. Және ең соңғы мына қапталдан былай аламыз. Өйткені біз жоқ, мына қапталдан былай аламыз. Соңғы торды біріктіреміз. Әрі қарай 12, енді өзіңіз ұзындығына қарайсыз ғой, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 тор, жай тордан шынжыр тоқыды міне арқай жалғастыр. Тағы 3-ін тоқын, 15 қыла қойын. Енді өзіңізге керек ұзындықты таңдайсыңыз. Сосын сәл ұзынырақ қылып қиясыңыз. Ілмегімізбен жіпті өткізіп тарт жібереміз. Енді осыны түбіне бекітеміз. Жібімізді тартып аламыз. Қайтадан жібімізді айналдырып тұрып алып арқылы әрі байлаймыз. Түгел тартып алмаймыз, осының ішінен жіпті қиып тастасаңыз болады, емесе осылардың арасына жасырып тастасаңыз болады. Мен жасырып тастаймын. Әр бір тордың арасынан жасырсаңыз болады. Білінбей қалды-ау деймін. Әр қарай инеге өткізілген қара жібімізді пайдаланатын боламыз. Ой Алла. Осы қоңыр, қоңырдың арасына қоңырға. Өзіне түстес болғандықтан көрінбей қалады. Одан ары қарай енді қатты ұзын болып кетіп атса, әрине қиып алып тастасаңыз болады. Мен тағы басқа жер жөнді ілмей қалдым ау деймін. Неге? Жерден қиып тастайық. Әр қарай мақтасын енді ыңғайластырамыз. Қолмен мына шеттеріне жету үшін. Сосын мына қақ ортасынан бүйтіп бөлеміз. Тілім болу үшін мына жағын жалпайтамыз. Неге? Әр қарай қара жібімізбен
ortasını tikemiz. Жебіміздің шетін түйеміз. Кез келген жерден өткіземіз, яғни мен мына бір жерден өткізіп беремін. Ақтан шығарамыз. Арасына бір тор салғандай қылып кешіресіз. Қатты тартсаңыз ішіне қарай кіріп кетеді. Әрі қарай енді оны өзіңізге байланысты көбірек салсаңыз да болады. Қаншалықты салатыныңыз. Дәл осылай әр жерінен қара жіппен тігіп шығасыздар. Сентифон болғаны сәл қиындау болуы мүмкін суыру. Кебелермен ұшып кетті. Неге? Осылай әр жерден өзіңіз ыңғайыңызға қарай тігесіздер. Сол сияқты екінші қатарды да. Жалпы торларға түссеңіз, тарту оңай болады. Сосын араларынан түсуге тырысыңыздар. Яғни, мына екі тоқығанның ортасына қарай. Сонда әдемірек шығады. Не осылай айналдырып тігіп шығамыз. Түсінген боласыздар деп ойлаймын. Түсінбей жатсаңыздар, комментариядан сұрарсыздар. Неге қыздар тігіп болдым. Сосымнан да шетіне жағынан шықтым. Енді түйінді түйеміз. Және қайшымен қиямыз. Ары қарай ілмек арқылы болсын, ине арқылы болсын, жасырып тастасаңыздар болады. Яғни мен ілмек арқылы ары қарай жіпті тартып жатырмын. Қазір келесі торды. Міне осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды, қыздар. Сұрақтарыңыз болса комментариядан сұрайсыз. Тоқуатқан ұнаватса менің каналыма жазылыңыздар. Қоңырау шалып бассаңыздар, келесі видеом сізге барып тұрады. YouTube-қа кірген кезде. Неге? Сонымен міне жұмысымыз аяқталды. Сау болыңыздар қыздар, келесі видеода кездескенше.